Ал, армысыздар, тыңдарманы құрман қағым, ағайындар, осы ата жолында ізденіп жүрген, ата жолында осы келгісі келіп жүрген, жалпыны қазақтың өзінің бұрынғы біздің дәстүрі ұмытылып кеткен жан ғылым меңгеруге осындай талапкерлер. Біз енді мына осының сұхбаттарымызды жалғастырайық. Бұл енді көп ата жол жазбаларында олай жазылып кеткенмен де айналып келгенде бұл әлі тереңдеп жазылатын қазақтың әлемге танылатын болашақ жан ғылымы бұл. Көбісі мынау біздің мына жазған ата жолын жазбаларында маған берген осындай кейбір пікірлерінде айтады, бұл қалай сіз орыстардан оқыңыз ба, оны қайдан көрдік? Бұл ешқандай орыстардан да мына христиандардан да алған жоқ. Бұның ішінде шынымен қарап отырсаңыз да біздің қазір жазып жатқан жазбаларда аталар онда үні бар, аруақтың батасымен жазылып жатыр, онда құранның үні тұр, онда бір ерекшелік бар. Орыстардың мынау құрхани білім әлдеқайда біздің қазір білімді мен кереметтін деген осы дін ғалымдарынан әлдеқайда қарапайым тұрғанның өзінде ол жоғары тұр. Мынау ол енді біздің христиан әлемі орыс арқылы танимыз ғой. Ағылшындар тіптен орыстандарда төменде қаншама олар білімді болғанмен де айналып келгенде мынау рухани білімнен олар өте төмен. Сондықтан қазір оны олардың білімдерінде талап алмай жатқан орыс халқына ең исламға жақын осы ұлт болады да олардың араларында қазір осы ата жолында зерттеп жүргендер көп келіп осы меңгеруге тырысып жатқан жоқ. Осы халқына қазақ нәсілмен араласып біздерде қазір керісінше іші орыс сырты қазақтар көп, орыстардың ішінде іші қазақ сырты орыс түрі болғанмен деп осындай қазақ несін ұғым тезсінетіндер көп. Сондықтан бұл жазбалар кейіннен орысша аударылған кезде өздерін табады. Айналып келгенде бұның бәрі біз ойдан ешқандай шығарып жатқанымыз құдайдың берген білімі, құдайдан алып жатқан бұл деректер. Осындай жағдайда көп біздің қазір оқырмандардың арасынан, жалпы жастардың арасында мен түсінбедім деп кәдімгі біреулер боқтап, біреулер даттап, ең болмаса біреулер сондай пікірлер бар. Жалпы үлкендер қауіп үндемей қалып жатыр ғой. Бұл деген неден туындайды? Бұл қазір айналып келгенде кезінде біздің ата бабаларымыздың заманында өз сол заманның шамасына қарай жаратылысты түсіну өзінің ілімі болды, ілімнің білімі болды. Яғни ол жүрекке аянмен көрсетілді. Сондықтан әртүрлі бір жаратылысты жануарлармен бейнеленді. Бірақ аталарымыз, біздің ата бабаларымыз қазақ халқына жаратылыстың жүрегіне сақтай білді. Сол деректер мінекей енді келіп сол қазіргі уақыттағы енді бұрынғы заман мен қазіргі заман тіптен мүлде тең емес. Қазіргі білімнің артқан заманы, білімге артқан сайын қарсылықтың да артқан заманы. Сондықтан кезінде біздің ата бабаларымыздың кезінде қазір мына мен перілік туралы бір әңгіме қозғап жатсам, перілік туралы ол заманда ешқандай не болмаған. Көп айтқанда енді пир туралы айтылып, ол енді Есауи бабамыз бар, мына бабам Мешін деген бір ғұлама кісі өзінің 40 мың шәкіртіменен бар екен. Сол 500 метрге дейін осындай 500 қадамға секіре алады екен. Сөйтіп жүріп Есауи бабамыз мен қалайды оны тоқтатамын деп қазір біздің тарихатшылары сияқты ғой, мен рухани білімде жоғарымын деп сөйтіп іздеп келіп 500 қамшы ұстап алып, 500 қамшы ұрғанда үндемей жатып 500 бұрынғы тәніне шырқыраған екен. Сонда айтты, бұл не болды маған деп шәкірттері таңғалған, бұл қалай біздің ұстазымыз? Сонда Есауи айтқан, сенің 500 қамшы перге тиді, 500 біріншісі сенің тәніңе тиді деп. Мінекей ол замандарда ол перлік ұғым деген сондай ғұламалы кісілер болғанда, бірақ оның пир екен, пир емес екен ол халықтың өткені, халықты жалпы білімі болған. Ал қазіргі заманда біздің кез келгеніміз бар, ол пирдің бәрі пирсіз біз осындай кедергіге ұшыраймыз. Яғни айтқанда бұл пир деген ібілістің білімдік жүйесі, ібілістің біздің тосуы, яғни қарама қарсылығы. Айналып келгенде пирден ғана періште пайда болады. Пирден меңгеру арқылы біз ұжданды боламыз. Сондықтан мына ұждан деген еркекке де әйелге де ортақ, бірақ біз енді көп жағдайда перлік әйелдерге тән құбылыс еді бұрын, енді қазір еркектерге де болды. Сондықтан бұл жерде енді пер менен жынның екеуінің тағы да оны талқылап оны терең түсіну керек. Яғни пердің сипаты ол иіспенен, белгілі бір жиілік көріспенен, төмен жиілік көріспенен сезімдік. Яғни перліктің несі сезімдік жиілік көріс ол мына жәндіктермен байланысты. Жәндіктік тұрғыдағы жиілік сол жиіліктерменен жалғанылды. Жалғанып сонан иіс пайда, сонан барып адамның
өзің бүкіл мына білім мінезін бейнелену, яғни жанның тұрғысындағы бұл періштелік сипатымыз біздің, яғни жан тұрғысындағы қуаттар оның періге айналып, періден кейін ба періштеге айналады. Бұл басқа тікелей бірден әуелі шайтаннан басталады сезім, тікелей бірден жаңағы масқаршылардың діншілер айтқандай жан бірден тікелей айналып кетуі ол мүмкін емес. Сонан кейінгі енді жын дегеніміз өзі үлістен биік тұрып өткенде жынды оттың түтінінен жараттым деген, яғни ыстықтық, яғни осындай қозғалыс жын деген желмен байланысты. Сосын және ол жоғары жиілікті қозғалысқа жатады өріске. Оның енді иістік тұрғыда да мысалы бүгін мына өсімдік, мына жәндікке тән иістер осы мына перілікке тән оны анықтауға болады. Ал енді жын деген ол мына хайуандармен байланысты. Енді біздің алған тек қана осы қазір біз үш тілмен ғылымды боламыз деп мына білімнің соңынан түсіп жатырмыз, ол біздің тек хайуандық қуатымызға арттырады. Ол ешқашан да біздің адамдықты арттырып ғылымды бола алмаймыз. Бұдан қазір осыны түсініп абай атамыз айтып кеткен есін жинайтын біздің қазір білімді қауым қалмады. Бәрі айналғанда бүкіл әлем жүректерінде тұрғандай мен түсінбесем, мен білмесем неге ол осындай бұл қазақ халқында бұл білім неге болу керек деген сияқты қазір біздің білім тосып жатқанда, біздің кедергі болып жатқанда осы біздің жазушылар болған, біздің шығармашыл адамдар. Себебі олардың өздерінде осы мына перілік. Перілік енді немен байланысты? Перілік адамның сыртқы өрісімен, жеке өрісімен байланысты. Сондықтан бұл перілікті қалыптастырудың әуелесі бірінші адамды жалаңбас жүргізеді. Жалаңбас жүрген әрбір еркек ең осал жері еркек болып періге айналады. Яғни онда басындағы дола арқ осалды пайдаланбайды. Ал әйелде мына құстық мына жалғану желікке шығу болмайды, қанат пайдаланбайды. Сондықтан қазір әйелдердің қолын ашып жүру қолтыққа дейін осылардың бәрі осы қалайда періге айналу. Сөйте сөйте енді мына етегін тастағаннан кейін, шалбар киінген кейін ол енді шайтаннан болған жынға айналады. Яғни ең төменгі жыныптар жындар ол қызметшілер. Яғни қазіргі енді пері дегеннің туралы оны мына нелерде Нигерияда Кейптаун қаласында осыдан 2004 жылда ма сол жерде сол кездерде біз ашық деп жариялапты. Яғни оны махлоқ деп атаған адамның өрісіне келіп ол жабысады, өрісіне келіп сөйтіп енеді, сосын барып ішке еніп алады деген. Ол бір жағынан дұрыс, ол ауытқыр бар деген, бірақ оның бәрінде қателік. Бұл енді ессебамыздан болады, ол адамның сыртында шапан өріс болып пері солай жалғанады. Ол енді адамның осы жалаңаштануының жалаңбас жүруі, осы сасық иістермен осындаймен байланысты бізге біз періге жалғанып кетеміз. Бұл біздің сыртқы өрісімізбен байланысты пері деген. Сондықтан ал енді жын деген ол өрісімен емес, ол жын деген ол мынау мен енді талай жылдар мен осы тәжірибе жасап жындыханада алып көтерілген ауруларды осында емдеп көріп осының кездесу болды тікелей сол жындардың бастауын кездескен кездестірген де уақыты болды. Оның бәрі арамның үйретіп жатқан тәжірибесі, білімі, оның бәрін мен қазір ежіктеп оның бәрін тәмпіштеп айта беруге де ол бәрі біздің жүрегімізге, түсінігімізге, ұғымымызға сыймайды. Қазіргі жағдайда бұл ұғымдарды біз жасатын болсақ тіптің қазір мен боламын дегеннің өзі ертең 10 жылдан кейін түсінетіндер білім пайда болады, бірақ оның кімге керегі бар? Қазір өз барын түсіндіре алмай жатырмыз осындай тәсілдермен. Ал жын деген ол мынау домалақ шар сияқты, оның ішінде тұрған үлкен бір қуат көз, яғни жын деген көз, ол енді көзбен байланысты. Жын көзбен байланысты, негізі көз домалақ шар сияқты көреді, бірақ негізі ол көз барын көреді, өте бір екі қылымдық жын қозғалады. Ал ол сондықтан жын, ол енді біз періште деп айтағанмен деп пері сыртта, жын ішке кіреді. Жын мен перінің жалғануы, қосылуы, яғни қазір біздің діншілердің айтқан ширк қосу дегеннің өзі осы мына жын қуаттарының, қара қуаттарының ішке енуі. Жын қуаты ол қандай дегенмен де ол өйткені ібілістен де жоғары. Сондықтан көп жағдайда мына жын деген еркекке тән, ешқандай өзінің мына дінді де меңгереді, ол ешқандай ол шайтанға да бой бермейді, не бермейді, бірақ енді тек өзің айтқанмен жүретін осындай бір мінез ол жын. Қуат, қайрат, қайраттың бәрі осы жыннан пайда болады. Біздің алу қауқын жарату, білу, көру, есту, сөйлеу осының бәрі жын қуаттарынан пайда болады. Сондықтан мына бізге қазір біз жын бер деп бәрін қосып атаймыз. Жынымыз қандай,
біздің келіміз қандай, оны әркім өзі анықтай білу керек. Сондықтан қазір мынау біздің қазір жанымыз жетілмеген кезде, қазіргі біздің елбасымыздың, ел биліктің қалған саясатын кеңдіретін артының бұның мақсаты не тұр? Біз қазақта халқын қалайда ғылымын жоғалтып жан жетілмей. Ғылым деген ол жүректегі ол дән, ол жүректі Алла тағаланың берген дәні, иман дәні бәрі осы ғылымнан пайда болады. Ғылым ол жаратылыстан берілу керек. Оны қазақта айтқан әйе бал, әйе Құдай сана берсін, бала бер, бала берсін, сана бер, сана берсін, ала бер деп. Яғни ол саналықпен байланысты. Сонымен енді перінің қазір олдарында күйіп тұлғалардан негізгілігін айтқандай не емес, мына жеті сипат мына өріспен байланысты. Ол алтау емес, адам өрісі жетеу. Жеті сипат өріспен байланысты, адамда жеті қабат өзі киім болады, жеті өріс болады. Соны алып әр өрістің әрісінің мінезі болады, оны да жазып алады. Ол әсіресе мынау индия мына халықтарында өзі жақсы неғылған. Олар осы перілік жағын деп білімі бүкіл индиялықтардан сояқтын алып алады бұрынғы, яғни заборудың негізінде. Заурдың кезінде осыны перілік туралы ұғымда болған, қазақта да болған болсың бәрі, қалай күресу, қалай меңгеру деген. Енді біздің бұл қазақ халқында бұл перілікті қалай меңгеру деп мына қызға қырық деген тыйым деген. Мына осы қыз әйел адамдарымыздың, қыздарымыздың әурет ошақтарының бәрі осы айналып келгенде періні жалғайтын сол ақпарат көздері болады. Енді пері деген неден ол бейнеленгенде біздің өзіміздің жаратылыстан перілігіміз болады, жаратылыстан жынындығымыз болады, тағдырымызға байланысты. Оны біз оны тазартуымыз керек, екеуінің арасын оны көбейтуіміз керек, өсіруіміз керек, бірақ бір біріне қоспай арасында ақыл тұру керек, оның арасында осындай жан тұру керек. Төртеу төбе болса төбеден келеді деген осындай дәреже. Ал төбеден сол нұрдың мына төбеде иненің жасауында тесік болады, жүрекпен арасында байланыс. Сол нұрдың жолын жау арқылы біз мысалы періні не қыламыз. Егер де ол мысалы бас киім киіп әйелдер жауықтыра ақ жауықтып алатын болса, ол тесік ашық тұрады да үнемі құдайдан келетін, жұлдыздан түсетін сәулемен жалғанып тұр. Біз іштегі періні қалау періште қылып жанды көйде аламыз. Мінекей осындай қазір біздің саясатымыздың өзі осындай бейімделген. Көп жақтардан сұрау да түседі, яғни тоқ көрген ұстанған жолын ұстану қиын, ол дұрыс емес, ол қалай деген. Осының бәрінен қазір қорқыныш бәрі перден, бұның бәрі перілік деген белгілі бір, біз мысалы компьютер жүйесін алып белгілі бір қандай да бір осындай бір осы ақпараттық жүйе алып оның белгілі бір өзінің жобасы болады, яғни программасы болады, браузер дейді оны айтқанда. Сол әр адамда мына періліктің осындай жүйелері бар. Мен мысалы осы білімді меңгеріп осындай ілімді меңгеріп осындай дәрежеге жетсем, егер де мен сәл ғана қателік жіберетін болсам, әуелі маған неге ішіме бірінші қаралық енеді, яғни жынның ол енді ол ұрығы сол ерек қалайда ол домалақ қуат қалайда ол аспен енеді, ол мысалы төсек неге қатынастарымен қалайда енуге тырысады. Сол енді ма, енді мені қателестіруге тырысады, мен қалайда өрісімді бұзуым керек. Мен осы сол қанты өрісім бұзым арқылы сол іштегі қуаттардың сыртқа көрінуіне, сыртқа бейнелеуіне мен мүмкіндік беруім керек. Сол мүмкіндік берілген бойдан бірден соған мына сырттан келіп пері жалғанып кетеді. Сөйтеді да ол ішке еніп алады, ішке еніп алады да еркектің мойнын байлайды. Мінекей міне осындай қауіп менде болды. Осы қауіптен кейін көрсетті ібліспен кездесу болды, екеуміз күрестірді Мұхаммед пайғамбарымыздың бақылауында. Сонан кейін ол ібліс менің кәдімгі кісі болып келді, қол бірақ тырнағы ұзын сояудай келді, мен тамағымнан ұстатты, сол тамақты қысып екеуміз әйтеуір неғанда мен жеңгейін деп сөйтіп оянып кеттім. Бірақ мен өзім жорғанда енді сен әйелдерден ұстаймын деген, әйелімнен ұстаймын, мойын деген әйел ғой, яғни пері сенің соңыңа түседі деген сөз. Міне осындай жағдай қазір, бұл өлгенше таусылмайтын күрес. Яғни кезінде маған көрсеткен осындай жыландармен соғысасың деп. Сонымен мына қазіргі әйел адамдардың осындай тәнін ашық жүру, осындай өздерінің мына өрісін бұзу арқылы мінекей ол ішке сондай қара қуаттар, шеріктер енеді. Шеріктер ол қандай жағдайда болсын, осы кеңістікте қандай болсын, ол беріледі, ол біреуден жұғады, тамақ арқылы енеді, осыны сақтан шеріктер болып енеді. Шеріктер енгеннен кейін оған енді не болады, оған мына перілер келіп қосылады. Мінекей перілік қуат енеді. Перілік қуат деген ол ақпарат. Енді жын туралы егер не болатын болса, жын деген ол жанның мысалы мың жылға дейін өмір сүре береді. Оның өзінің мына
шектігі 1000 жылға дейін міндетті түрде оның Алла тағаласында рұқсат беріп қойған өмір сүре береді. Яғни біз 1000 жыл бұрынғы мына жындарға жалғанған біздің нәсілдерге біз жалғануға мүмкіндік солай бір 1000 жылдың келіп сондай топастық, надандық, я болса бір қатыгездік болып бізге шегені болуы мүмкін, соны жасады мүмкін. Ал пиер деген ол ондай ұзақ жасалмайды. Ол пиер деген қазіргі мына біздің бүкіл мынау ақпараттық жүйедегі тұрып отырған керемет болып отырғандардың бәріне осылар пиердер арқылы ғана неғылады. Бірақ ол сол пиеріне өзі сол ақпарат болып кірді, біреуге жапондық көргізді, компьютерді меңгеріп, біреуге басқа болып, ол кешегі заманнан келеді, өткен тарихтан келеді. Бүгінгі осы болып жатқан жаңадан осы мынау қайтыс болып өліп жатқандардың өзі мынау өмірінде бір не болатын болса, соны білімді, ғылымды болатын болса, ол дереу пиерге айналады. Жетілмеген жан, яғни жетілмеген ұждан, ол жаңағы қазір көп айтылып жатыр ғой баспасөздерде, бейнеленеді, келеді. Кез келген адамға еніп алса, ол адам сол ақпаратқа жалғанып кетеді, ол ақпарат айналғанда. Сондықтан мынау әлгі біздің барлық салада тұрған мына жоғарыда тұрғандардың бәрінде ол пиерлік сондай белгілі ақпарат бар. Сол ақпарат арқылы әлемнің бәрін ұқсап атырысып жатырмыз да, оған ешқандай барудың керегі жоқ. Өзі сол көлеңкені біз етіп келіп жатырмыз, біреулеріміз бар, болмаса өздері келіп біздерге мінекей тастап кетіп жатыр осындай көлеңкеге. Сол көлеңкені молырақ алу үшін қазір ел билігіміз саясат ұстанып жатыр. Яғни біз қазақ жерін сондай ашып қоямыз, туристік, яғни бір жұрттың бәрі сапарлайтын болады. Сол сапарлайтын болғаннан кейін олар бізге келеді де өздерінің көлеңкелерін тастап кетіп жатады. Осы жерде біздің ағашымызда, немізде, жерімізде ол көлеңке қалады. Сол көлеңкеге, сол ақпаратқа біз жаламыз да сосын әлемнің осындай ұлтына ұқсай бастаймыз, өзгере бастаймыз. Неге бұл түпкі мақсат? Осы міне пиерліктің, бұл қазір біздің елбасымызда да тұр. Бұл осындай жоба, бұл тұрғанда әуестің осындай жоба жасап қойған. Сондықтан енді бұл тұрған өзі бір біріне жүріне жалғанып тұрады, бір біріне ауысып тұрады. Ол ауысу да бір біріне оңай. Бұл пиерлер енді кімде болмайды? Олар бұл мына бұзықтарда, түрмедегі алтын азғындаған осындайларда оларға пиер енбейді. Себебі неге? Бұл пиердің жаңағыдай өзінің білімдік дәрежесі бар. Оларға білім берудің қажеті жоқ. Онсыз да олар өзінің мына төменгі азғындық топқа түскен, төмендік мына әбден нелерге айналып кеткен жәндікке, хайуанға айналып кеткен. Сондықтан оларға енбейді, сол өзінің несімен өмір сүреді. Міне енді білімнен біз хайуандық, жаңа айтып кеттік, білімнен біз хайуандық, яғни білім жын қуатын ғана арттырады. Мінекей, ал енді мынау пиер көрінсе, мына сезімдік білім біздің алып жатқан сезіммен белгіленген білімдердің бәрі біз көріп, естіп, осындай ұстап, сосын дәмін сезіп, осының бәрі біздің алған біліміміз, ол пиерге айналады. Қазіргі міне осы мына экстрасенс, көріпкі, осының бәрі, яғни айтқанда осылар бір жоғарғы жетілген пиерлер кіріп алған, яғни өздері сол пиерге айналып алғандар. Енді біз енді бірақ айналып келгенде бұлардың бәрін ол пиерлер емес, негізі ібіліс жын арқылы басқарылады. Яғни осындай пиерлерді дайындау арқылы мысалы біздің елбасымыздың жыны, білімі арыстан қуатты, арыстанмен байланысты. Бірақ сол арыстанды басқарып отыру үшін оған осындай мойнына пиер әйелдер арқылы кіріп алғанда, әуелі сол әйел арқылы төменгі жел пиер арқылы мысалы елбасын тырқ еткізіп отыр. Ол ешқашан да ол жаулыққа мына тартуға рұқсат бермейді. Өйткені ол ішінде тұрған анау ол маған рұқсат бермейді, я шектеп қойған оның бір ауыздары сондай. Әрбір соны ел билеуші, әрбір осындай халықты руханиятты жетілдіремін дегеннің бәрі осындай дәрежеге. Сондықтан қазір мына рухани жаңғырудың да негізгі мақсаты, түпкі несі осы ібілістің жобасын орындау, қазақ халқының қазір рухани тұрғыда дамуға. Өйткені біз қазақ халқының ішінде қазір көргенді, есті, рухы оянып, жаны оянып, бұрынғы жалғанып келіп ізденіп жүргендер бар. Сондай еркектердің жолын жабу керек. Оны не істейді? Оны өзіміз арқылы оған пиер келтіретін міне қазіргінің жазушыларымыз, ақындарымыз, осы шығармасын топтар, тіптен анау шалып беріп қойған жап жас балдар кәрі неше төрені жазып отырады. Өйткені ол пиерлердің сол орындаушысы. Солар арқылы мінекей әрқайсымызға міне бір бірімізге айдан сол бір бірімізді ыдырату. Немесе мынау қазір дінші отырған дін ғалымдар мінекей қазір бүгін мысалы бүгін рамазанның 15-і, ал оланша
дін несі бойынша 14-ті бұл не? Сонда бір қалық, бұл сандық тұрғыда біз бір күн кеш бастағаннан кейін сандық де күннің өзгергеннен кейін біз ана жүйеге жалғанбаймыз, біз керінше пиелік жүйеге жалғанамыз. Енді көріңіз, осының өзін орындап отырғанда, атқарып отырғанда біздің айтқан ғұламаларымыз, біздің осы бас имамымыз осында шешім шығарды, біздің астроном ғалымдар, яғни бұл айтқанда сол пиелік жүйеге бағынып тұр. Енді бұдан құтылатын бірақ нәрсе, біз енді айтып кетті, пиелік біздің мына жәндіктік адам, мына айта кетейік, мына адам негізі алты рухани негізден тұрады. Ол топырақтан тұрады, өсімдіктен тұрады, жәндіктерден тұрады, хайуандардан тұрады, құстардан тұрады, сосын адамдық тұр болып осындай алты түрлі жиіліктен тұрады. Енді біздің біліміміз, бұның бәрі ақпаратты, яғни адамның өзінің порталды алты негізден, біздің біліміміздің бәрі біздің қайратымызды өсіреді, яғни хайуандық тұрды. Әрбір мына енді бүкіл қарап отырсаң жан жануарлар деген өзі Алла Тағаланың қарап отырсаң үйреткен білімді ғой. Ол анауда өмір сүруді мына біз аңдардан аламыз. Мінекей өмір сүруге деген күрес, тірі қалу үшін күрес, ол білім. Мінекей қалай да біз сол тірі қалу үшін, біз ұзақ өмір үшін күресіміз деп қазір біліммен күресіп жатырмыз, яғни ұзақ жасаймыз деп біз неше түрлі дәрі ойлап табатын, неше түрлі тамақ табу болатын, неше түрлі қимыл әрекеттеріне батырмыз да, яғни бұның бәрі хайуандық. Бұл ғылым емес. Ұзақ жасау үшін, тірі қалу үшін ғана күрес. Бұл хайуандық, бұл жануар тәсілі, яғни айналған дегенде. Бұл осының бәрі білім. Енді ілім не болады? Ілімнен құстық біздің дәрежеміз пайда болады. Ілім ол біздің мына шариғатымыз, біздің тарихатымыз, осы мағрифатымыз, осы болатқан жұртты, осы рухани жан, осылардың бәрі ілімге жатады. Адамды рухани жаңғырту. Осы ілімдік біліміміз ол немен байланысты? Ол құстармен байланысты, бірақ құстарында құсы бар. Қазіргі ештемеден жиіркенбейтін, бұлай құрқын ұялатын құстар бар, құзғындар. Қазіргі біздің осы көп мына діншілеріміз мына ілімді берген, яғни олардың ілімдік мына сол бесінші дәрежесі құзғындар. Оны Інжілде айтқан. Мен құзғындар қай жерде болса, Исаған мен сол жерге келемін деген. Соңғы енді қазір онда тұшымды келесі тақырыпты тереңірек талқылаймыз. Ал сондай бұлар енді құстық дәреже, ол енді жындықта, бұнда жандықта қуатты, екеуі қатар жүреді. Сондықтан қазір ол жансыз деп болмайды. Біздің дін ұстанғандардың бәрінде жандығы да бар, оны бірақ толық ұждан болмағанмен де сосын жындық қуатты енді сондай тазарған дәрежеге жеткен, яғни ол арамға неге қарсы тұра алады дегенмен де, бірақ сол мазхабшылар қарақарғалар, олар ұзақ жасайтын, ұзақ жасайды да сосын солай бұрынғы осыдан 400-500 жыл бұрынғы деректермен өмір сүреді. Қарға деген солай бұрынғы салыстырмалы түрде деректермен өмір сүреді. Сосын қолымызға қарға түсті дейді қазақта, яғни ол тек дүниеге байланды. Ол тек қандай нәрсе өзінің жиіркенбейді, дүние үшін өзінің табысын бәрінен алады. Ал одан кейін мына ала қарғалар дейді, ол мына тарихатшылар. Тарихатшы осының бәрі ала қарғалар болады. Құзғындарға жататындар біз неше түрлі осы топ құрып дін арқылы өздерінің үстемдігін жасайын деп осылардың бәрі ол құзғындарға жасайды. Мына қара құстар өлімтік жейтін ниетінен сол енді өлімтігін бірінің бірін етін жеп жатқан жоқ па? Мына Иранда осы құзғындар емейінде осы дін арқылы жасалып жатыр. Ал енді екінші тағы бір нәрсе біздің жәндіктік, яғни бұл пиелліктің төменгі дәрежесін айналдыру, яғни ішке жылан еніп алу. Бұның бәрінің енді иісі бар. Қазіргі қарап отырсаң біздің кез келген әйелдің үстінен сондай сасық иіс шығып тұрады, жәндіктің иісі шығып тұрады. Кейбіреулер тіпті мына шалбар киіп мынандай неғаннан кейін енді онан енді хайуанның иісін шығатын болады. Ана шашын жайып жүргеннен кейін қарасың қышынның, аңның, жылқының, ашықтердің сондай иістері шығады. Бұл иіс арқылы не бұл? Сол болды мына жын мен шерік қосылу дейді, яғни жын менен перінің өзара қосылып осындай бір тұтастыққа айналуы. Міне бұл да қазір қоғамда қасірет. Себебі бұның бәрін біз қазір тәжірибеленіп өткізіп жатырмыз. Бұның бәрін біз қалай тазаруды, қалай меңгеруді жұртқа көрсетіп өзіміз де үйреніп жатырмыз. Сондықтан мен білім деген өзі мына періге тән. Қазіргі барлық қай жерде болсын, мынаны неге мен түсінбедім, мен білуім керек, бұл ең болмаса мен білмесем, бұл енді мен түсінбесем, бұл дұрыс емес дейтін осы міне перінің сөзі. Осыны қазір кез келген біздің елбасымыздан бастап
бәрі айтады, ата жолбасы жазбасын біздің осы бүгінді көрсет, олар айтады, ол дұрыс емес дейді. Себебі неге? Мен білмеймін дейді. Яғни қазіргі біздің осы беріп жатқан қарапайым халыққа түсіндіріп, ол амалға айналып, тазарып, рухани бір дәрежеге жетіп жатқандарды біздің отырған мынау жоғарыда отырған ақын жазушыларымыз, біздің дін министріміз, біздің мына бас имамдарымыз, дін хазіреті деп аталғандар, ғұламалар түсінбейді. Олар түсінбеген айтады, біз түсінбегеннен кейін ол дұрыс емес дейді. Яғни пері ғой енді. Пері деген осындай өзінің ақылдың шектеуі. Сосын енді онан кейінгі олар амалды ешқандай болған жетпейді, яғни қорқыныш береді. Ақыл неге жетпесе, сонан қорқады неге. Яғни пері деген өз бір белгілі бір білімменен, белгілі бір тәжірибемен шектелген, ол ақылменен байланып қалады мінекей. Яғни оны ақылды қазған. Сондықтан бұл жерде қазіргі бұны біз енді айтып жатырмыз, түсіндіріп жатырмыз, бірақ бұл енді бұл біздің білімдеріміз, бұл тәжірибелеріміз қазір қысқа-қысқа әр жерден шығып-шығып айтып жатырмын. Бұл енді мына біздің ел билеушілерге, біз діншілерге, біздің білімді қауымға арналған емес. Бұл жерде мінекей жүрегінде ғылым бар, соны жоғалтпаған, ізденіп жүрген, соны ізденіп жолына түскендерге арналған. Қазір мынау тағы да енді міне осындай мені қамшыдан өтіп тазарып жатыр, бірақ сол әйелдердің өзі қайтадан сол перінің қаққанына түсіп қалады. Өйткені ол өрісіне мынау шеге болып қадалады, сол өзіндегі шегеліктен сезінеді. Біз өйткені ол үшін әуел бірінші дәретпен жүру керек, мына өрістегі нәрсені сезіну үшін. Оған өрістегі ол бар жолын сезінбейді, жалаңаш жүргеннен кейін оған бәрі олар үшін перінің де шайтанның де жынның де бәрі өзі ғой тұрған, бәрі тұрып соны жиналған бірлігі сол қазіргі жалаңаш жүрген шалбар киіп оған біздің әйелдеріміз, сосын мына жалаңаш жүретін еркектер оған да бәрібір. Өйткені оған енді бас демегеннен кейін бас ойлау қабілеті теріс қатып қалған, оның басындағы төрт жыны өсіп кеткен, сосын құйға мына тесік бездері жабылып қалған, жүрек пен ортаға байланыс үзілгеннен кейін оларға бәрібір. Олар қазір мынау қалай көрді, көзбен көрді деп білім бар, әлемде не болып жатыр сонымен жүрсек болды, осымен біз енді бақытты боламыз дейді. Сондықтан бұл жерде қазір біздің айтқан сөздерімізді түсінетін, осынан аяқ басқан, сол өзінің перілігін жеңе білген, яғни перілікті жеңудің өзі ол оңай емес. Ал қазір көп әйелдердің ішінде мінекей жылан бар, көбіміз тіптен біздің алдымызда өтетін көрісінде кішік қандай дене болсын өзі жылан бар. Ол жыланды соны өлтіру, соны жеңу, сонан кейін оны қайтадан шабуылынан аман қалу, ол бір енді оннан бір қолынан ғана келетін сауда әйелдерінің мен бір кереметтін деген. Міне бұл енді қазір аққу сұңқарлары мына аққуларымыздың құлағына алтын сырға. Бұл жерде қазір міне мынау жындық қуаты жасынан әйтеуір астанбаған, талай осы жындылықты басынан кешкен, қайтпайтын қайсар, бірақ ар жағында тегінде әйтеуір дәні бар ғылымның ақылы жетіп, мен қалай болдым, бұл неге мен осы жағдайға жеттім деп отбасында болмасам, мен өз басымда да сондай болған, отбасында қыспақ болып сөйтіп ізденіп жүргенде тұрған еркектер мінекей осылар мінекей перілерді жеңіп шығатын, өзінде ішкі дүниесін жеңетін мінекей осындай еркектер қазір мына сұңқарлар болса, мінекей осылар қазір бізге көмекке тұру керек. Біз бұны біз жетілдіруіміз керек, бұл бірімізді халыққа түсіндіруіміз керек. Мен қазір құр бұны сөз жүзінде былай қылдық былай қылдық деп айта бергенменен онан мына іс амал қатар жүрмегеннен кейін бұл екі орта түсініксіз болады. Іс амал қалай болады? Оны жұрттың бәріне біз енді мына пердені алуды немесе тазаруды бір көрсете алмаймыз. Оның бәрі не істейді? Қазір мен осы меңгеріп жатқан білімім мысалы 10 адамға тарап жатыр. Мен сияқты 10 адам мінекей осы пайда болады. Сол сияқты біз қазір әрбір адам осындай өзін өзін жеңе алмайтын болса, сол 10-ға көбейеді. Сондықтан бұл жұртты тазарту емес, өзін тазартуды, өзінің тағдырын тазартуды, өзінің тағдырындағы осындай лағнеттермен күресуді біз үйретуіміз керек азған адамға. Сол азған адамнан шамал ғана осы қауымнан біз қазақ халқын көркейтетін осындай бір сондай үлгілі бір тұлғаларды шығаруға болады. Болмаса қазір 50-лік 100 адамның есімін таптық, енді сонымен сен көркейіп кетесің деп бұл да перілік жүйе. Мына елді алдау, онан ешкім қуат алып, құдайдың рұқсатынсыз кім қуат береді? Олар ешкімге де қуат бере алмайды құдайға. Бізге сондай дұрысы 100 аққу сұңқар шығатын болса, қазақ халқын аяғынан тұрғызуға болады, қазақ халқын алатаның хикметіне болады, мынандай масқарадан құтылуымызға болады. Қазір мінекей біз енді кім біледі осы шілденің кезінде от жағымыздың астына қазір мінекей
күнделікті от жағып отырмыз. Бұның бәрі неден пайда болады? Осылардың бәрі біздің халықтың азғандық қияметіне сан қар жауып жатқан. Бірақ бұны жүрек жабық, одан қорытынды шығаратын ел білушілер жоқ. Осылай енді бір күн жылып кетсе, ертең маусымнан бастап енді құдай қаласа күн жылиды. Осы осының бәрі ұмытылады. Баяғы біз латын менен сендер қарқ қыламыз, мынандай былай қыламыз деген әңгіме тағы басылады да, біз қияметті онан сайын қиындатамыз. Сондықтан келесі Алтайдың қияметтің осы сынағын тағы жарнаймыз. Енді сауалдарыңыз болса осыны қазір біздің тыңдап жүргендер қоя беріңіздер. Мен көп нәрсені міне айтқым келеді, ойланамын, бірақ айналып келгенде көп жағдайда бұндай жағдайда ол өзіңмен өзің сөйлеп отырғаннан кейін көп тақырып ашылмай жатыр. Өзіңменен ол сұраушы тыңдаушы болмағаннан кейін сол тыңдаушының нені түсініп нені қойып отқанын білмеген сіздердің осыны мына терезе арқылы сөйлесіп отқаннан кейін менде бір жынды адам сияқтында өзіммен өзім айқайлап сөйлесіп отырған. Сондықтан ағайындар, мына әсіресе осы ата жолында жүргендер, зерттеулер меңгеріп жүргендер, есіміз жиятын уақыт болды қазір. Осы біздердің қателіктерімізден, біздердің осындай надандықтарымыздан, біздердің осы жалқаулықтарымыздан Алла тағаланың берген аманаты, Алла тағаланың осыған түсірген осы қаншама халықты құтқаратын, қаншама өзіміздің бірге туған ағайындарымыз, қандастарымыз құтқаратын, мінекей осыдан біз енді көп нәрсені жіберіп алдық. Енді осының артында қазір ел білуші мақтанып тірелді дүниеден. Енді бұдан артық ешқандай баратын жол жоқ. Оны құтқаратын елбасы Назарбаевтан бастап құтқаратын ата жол еді, әруақтар еді. Әлде де бірақ міне азда болса кеш емес бұл өздерінің бастарын құтқару. Ал жалпы енді неғанда көп нәрсе кеш болды мінекей. Біздің осы ел билеушілерге ертең тарихта масқара болатын жағдай келді. Бұл енді алда құдай қаласа мінекей осы рамазан бітісімізге рұқсат берсе алланың бір білдірген мына мирастарын қалдырған осы жасырында біздің тарихшылардың өтіріктерін шығара бастаймыз. Абылай хан атамыздың белгі тасы мына Зерендауында пайда болды. Абылай хан зираты ол жерде зираты жоқ, ол жерде Абылай хан атамыздың бір бас батыры жатыр екен. Соның тасы, бірақ Абылай хан атамыздың өзі соған тас қойған ба, сондай бір белгі бар мінекей өзі атынан. Сосын мына Абылай хан аты осы жерде бар. Абылай хан аты осы 83 шақырым жерде жатыр. Оны іздеу керек, оған дайындау керек. Оның өзінің адамдары болады көріп келді, бірақ біз қазір керісінше азайып жатырмыз. Қаншама дайындадық, бәрі айналып келген осы дүниенің әбілістің араға пүйенің араласуымен біз аққуымызды жоғалтып жатырмыз. Еркектеріміз осы мына едек басты мына осы пүйенге айналған аққулардың соңында кәдімгідей есеп болып жүріп кетті мінекей. Вот бұдан енді құтқаратын құдай әрине, мына құдайсыз құрай сынбайды. Бірақ біз енді адам өзі сақтансаң сақтан дейді, біз өзіміз Аллаға қадам баспасақ құдай бізге не береді мінекей. Осымен бүгінгі бір қысқаша насихатымызды аяқтаймыз. Рамазан бәрімізге берекетін берсін, бірақ естеріңізде болсын, Рамазан айының қадір түнін жіберіп алмаңыздар. Мейлі күн кеш 17-нен бастап ұстағандар болсын, қадір түні 11-нен 12-сіне қараған емес, керісінше ол кезде ол таққа түседі, 10-нан 11-іне қараған түні болады қадір түні. Оның енді тақ жоқ туралы бұны сандық қылымды мен арасында онда мүмкін түсіндіре кетермін.